Кеш жарық қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен әлемдегі және елдегі эпидемиологиялық ахуалға қысқаша тоқталсақ. Таж вирусы тағыда төрткіл дүниені түгел әбігерге салып тұр. Статистикаға сүйенсек, әлем бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 40 миллионға жуықтапты. Індет әсіресе Америка, Үндістан мен Бразилияда өршіп тұр. Сондай-ақ алғашқы ондықта Ресей, Аргентина, Испания, Франция мен Мексика бар. Бұл елдермен салыстырғанда бізде жағдай біршама тұрақты, дегенмен сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Ал біздің өңірге қатысты жаңа талаптар туралы қазір сала маманынан білеміз. Таныс болыңыздар, студия қонағы Талдықорған қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасының бөлім басшысы Арман Сләмжанұлы. Арман мырза, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Алдымен облыс орталығындағы эпидемиологиялық ахуалдан бастасақ, қазір жағдай қалай бізде? Талдықорған қаласы бойынша соңғы аптада, яғни 2-ші қазаннан 8-ші қазан аралығында 7 жағдай тіркелген болатын. Одан кейінгі келесі апта 9 бен 15 аралығында қазанның 7 жағдай тіркелді. Яғни өсу қарқыны бойынша ол 0,1%-ді құрайды. Жалпы өткен апталармен салыстырғанда соңғы 2 аптада дегенмен өсу қарқыны бар болып тұр. 0,1%-ді құрайды деді. 0,1%-ді құрайды. Қазір менің қолымда 16 күні шыққан қаулы тұр. Бұл қаулы жұма күні, яғни 16 қазан күні шыққан Талдықорған қаласының аумағында. Қазір экранға берсінші мүмкіндік болса. Сол жерде жазылған болатын. Талдықорған қаласының аумағында COVID-19 коронавирустық инфекциясымен сырқаттану соңғы 2 аптада 14% деген ақпарат беріпсіздер. Қалада жағдай осыншалықты ушығып кетті ме деп алаңдап қалып едік. Сіз жаңа басқаша статистика айтып тұрсыз. Құрметті халайық, бұл жерде қаулыда 14 жағдай деген сөздің орнына және 14% деген белгі қойылып кеткен. Сол себепті кешірім сұраймыз. Бұл жерде жалпы өсу қарқыны 0,1%-бен жалпы тұрақты болып тұр. Демек, қаулыда көрсетілген 14% деген жалған ақпарат, иә? Жоқ, ол жалған ақпарат болған кезде бұл жерде 14 жағдай деген жазылу тиіс болатын, яғни бұл механикалық қате десек болады. Жақсы түсінікті, бірақ та бұл қаулы Талдықорған қаласы әкімдігінің сайтында әлі де солай жарияланып тұр. Оны қашан түзетесіз? Ресми және де түзетулер болады. Оны бүгін үлгермесе, ертеңге түзеу керек болатын. Енді жаңа 0,1% дедіңіз. Қазір сонда күніне қанша адам келіп, тіркеліп жатыр? Енді сол бізде статистика апталап есептелінеді. Яғни өткен аптада, яғни 7 жағдай тіркеліп отыр. 7 жағдай, яғни бір күні 2 жағдай тіркелсе, бір күні мүлдем тіркелмеуі мүмкін. Сол себепті жалпы біз апталап есептеледі. Сол себепті өткен аптада 7 жағдай тіркеліп отыр. Өткен аптада жетім. Енді осы жаңаға ақпарат беру, халықты ақпараттандыруға кеңінен тоқталайықшы. Осыдан ең алғаш 14 мамырда, мамыр айында Талдықорған қаласында ең алғашқы COVID жағдай тіркелген кезде де, ең алдымен ақпарат Facebook-те, содан кейін WhatsApp-та тарап кетті де, құзырлы орган кейін, 2 күннен кейін барып қана растап, мәлімет берген болатын. Неге осыншалықты мәліметті кешіктіру жағы бізде болады? Себебі жәнегдей бұл жерде бұлай, ол тестілеуден өткенен кейін бірден тест шықпайды, ол бір күндік уақыт талады. Сонген бір күннен кейін барып, ол жәнегдей жарияланады, ресми жәнегдей ақпараттарға шығады. Бірақ халық кебір жағдайда енді біздің ресми Facebook-тағы жәнегдей парақшамыз бар, Instagram-дағы парақшаларымызды көрмей қалып жатады. Сол содан барып, жалпылама шыққан кезде, бірақ көрген жағдайлар бар. Ең басында солай болды. Өйткені бұл індетпен күресуге барша жұмылғандықтан, бұл ресми ақпарат бойынша жұмыстеу басында өте қиын болды. Қазір енді ол бір жүйеге түсті ме? Я, әрине ол. Қазіргі күні, я, өте жөнегде қазір жақсы жұмыстеу жатыр. Барлығын дер кезінде айтылады. Ешқандай не жоқ, кешігулер мүлдем жоқ қазір. Енді біз жаңа қаулы туралы айтып жатырмыз ғой. Жаңа қаулыда бізге қатысты, яғни Жетісу телеарнасына қатысты астын сызып арнайы бір бөлім беріпсіздер.
Енді нақтылай кетсеңіз, телеарна қызметкерлері бұдан кейін қандай тәртіппен жұмыс істейміз? Жалпылама білесіздер, осы уақытқа дейін карантин босатылды, бірақ карантин тоқтатылған жоқ. Дегенмен, жәнегідей Алматы облысының қаулысында да 65 жастан асқан кісілерге, қоғамдық орындарға, жәнегідей денсаулығына байланысты, немесе азық-түлікке байланысты болмаса. Ол кісілерге ерекше бір күтім керек, сондықтан да? Сол себепті, оларға өте назар аударылды. Сол себепті осы қаулыда біз ерекше Жетісу телевидениесін көрсетіп, белгілеген болатымыз. Неге десеңіздер, жәнегідей, сіздер біріншіден біздің облыс бойынша ең басты назарда тұрған телеканалдан бірісіздер. Сіздер бойынша бүкіл облыс халқы жақсы, енді біздің жұмысқа қатысты нақтылай кетіңізші. Мысалы, бізде жаңалықтар қызметі тікелей эфирде, жаңалықтар тікелей эфирде жүреді. Эфирде диктор ғана отырады, жүргізуші ғана. Ол кісіге дикторға маска кию шарт па, бетперде кию? Меруерт ханым, ол біріншіден, бұл ресми ақпарат көзі болғандықтан, бұл ең бірінші қорғану болғандықтан, екіншіден бұл халықты үйрету, тәрбиелеу мақсатында бұл керек болып тұр. Себебі сіздер арқылы көптеген ақпарат алған халық, ол барлығымыз білеміз, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы қазір түгел ақпарат сол кісілер арқылы жүріп жатыр. Сол себепті сіздердің жәнегідей бетперде киюлеріңіз ол біздің қоғамымызға да әсерін беруде. Сол себепті жәнегідей осындай белгі қойылды. Әрине, ол жағы түсінікті, бірақ енді қазір біз тәртіптерімізді түсіндіре кетейікші. Мына жерде әріптестер айтып жатыр, нақтылай кетсінші, біз қандай тәртіппен жұмыс істейміз? Мысалға, сіз бұл студияда жалғыз емессіз. Жаңалықтарды жүргізетін кісілерде жалғыз емес. Жәнегідей арасында нелер болады? Сіздердің көмекшілеріңіз бар, соларды кісілердің белгілеу үшін осындай маскамен тұрғаны жақсы да, өйткені әрбір кісі мынандай жабық тұрған бөлмелерде маскамен жүруге тиісті. Сол себепті... Ол жерде қанша адамның тұруына байланысты емес, қанша адам болуына байланысты емес, бетперде тағу шарт. Бетперде шарт, иә. Жаңалықтардың жүргізушісі жалғыз өзі отырып эфирге шықса да, ол бетпердемен шығуы керек пе сонда? Я, себебі жанда көмекшілер бар. Көмекшілер халық жүреді ғой, сол себепті халықпен контактіге түскен жағдайда киілу тиіс бетперде. Енді бірінші толқында да республикалық арналардың жүргізушілері ешқандай бетпердесіз отырған болатын. Ол талап қазір өзгертілді. Барлық телевидениеларға да талап қойылып жатыр, бетпердемен отыру керек екендігі. Себебі жәнегідей. Ал мысалы, біз сұхбат аламыз, иә? Бір адамнан сұхбат жазған кезде ол адам жалғыз өз эфирде тұрады. Ол кісіге де бетперде кию талап бар ма? Жалпы қаулы бойынша жабық бөлмелерде бетперде тағу міндетті болып табылады. Егер сұхбатты далада алған кезде? Бұл жерде арақашықтыққа көңіл бөлу керек болады. Ол арақашықтықты өте маңызды рөл ойнайды. Егер арамызда 2 метр арақашықтық болған жағдайда сұхбат беріп тұрған кісі бетперде тақпай-ақ қоюына болады ма? Арақашықтықты кім өлшеп атады? Мәселе сода болып тұр. Сол себепті бетперде әрдайым киіп жүрген ол өте жақсы әсерін бергенін осы күнге дейін ғылыми дәлелденіп отыр. Жақсы, түсінікті. Енді осы жерде мынандай бір қарама-қайшылық туындайтын сияқты. Біз мына қаулыны жақсылап тұрып оқып шықтық. Моншалар, спа орталықтары бір келушіге 4 шаршы метрден кем емес жағдайда қызмет етеді. Егер осы талаптар орындалса, ешқандай қауіп жоқ па сонда? Осы талаптар орындалған жағдайда қауіпті өте төмендетеді. Өте төмендетеді. Мысалы, сіздер қазір моншаларға, спа орталықтарына жұмыс істеуіне рұқсат беріп отырсыздар, мына қаулыға сәйкес. Бірақ қауіп жоқ қой? Жоқ, қауіп бар. Қауіп бар, бірақ дегенмен ол тазалық көзі болғандықтан, денсаулық пен жаттығуда керек қой. Сол себепті оларды біз белгілі шарттармен рұқсат етілді. Нақты қандай шарттар атап өтесіз бі? Жәнегде бір келушіге 4 шаршы метр. Оны кім өлшеп жатыр жаңағындай біздің телеарнаның жұмысы сияқты?
Оны кім сіздер әр мұншаға барып өлшеп тұратындай, ондай мүмкіндік бар ма сіздерде? Бұл жерде мәселе өлшеуде емес. Мәселе бұл жерде халықтың осындай сақтаған жағдайда сол халықтың өзінің осы вируспен жұқтырмау қаупы үлкейеді. Мәселе осы да. Ал әрбір моншаны болсын, басқа жерді барып, біз жөнегде кім қанша қашықтықта өлшеніп жатқан жоқ. Арман Мырзамнан айтыңызшы, сонда бұған дейін эпидемиолог мамандардың вирус ылғалды жерде ұзақ сақталады, және жұғу қаупі жоғары деген қағидасы жоққа шықты ма? Моншаларды мүлдем жапса, жөнегде осы талаптармен ашпаса, вирустан бөлек тағда бір жәнегідей қышымас деген сияқты аурулардың түрі өте көп. Оны біз қаз халқы айтылып жатқан жоқ, бірақ дегенмен осы талаптарды сақтау арқылы тазалықты сақтау мақсатында осындай рұқсат беріліп отыр. Жоқ, сіз менің сұрағыма жауап бермедіңіз. Жаңа вирустың ең алғаш таралып жатқан кезде мамандар эпидемиолог осы студияға қаншама эпидемиолог маман келді. Солардың айтқаны, ылғалды жерде вирус өте ұзақ сақталады және таралуы өте жаңа қауіпі жоғары деген болатын. Қазір сіз сонда жаңа моншаларға бару жағын шектемейміз ғой. Эпидемиолог, қазіргі эпидемиолог жағдайдың тұрақты болуына байланысты ашылды. Ең басында сіз айтып атқан жағдайда өте көп жағдай болды. Өте көп жағдай болды да, ол жерде кім қандай халық өзінің ауырғандықтарын сезбей қаралмай жүрген кез болды. Мына қаулыны дайындау барысында, мына қаулыны Талдықорған қаласының бас санитариялық дәрігері құрастырады, иә? Қаулыны. Түсінгенімше. Иә, басқарма мамандарымен бірлесе отырып. Бір-біріне қарама-қайшы дүниелер шығып жатқан сияқты. Қарама-қайшылық жоқ бұнда. Неге десеңіз, эпидемиолог мамандар бір жағын айтады. Екінші жағын біз сіздерге қазір жеткізіп отырмыз. Яғни бұл талаптар сақталған жағдайда, бұл отырып және де Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерінің қаулысында да бар бұл. Яғни санитарлық жағдайды сақтау арқылы 2 метр, 4 метр, бір келушіге 5 шаршы метр деген және де фитнес клубтар болсын, сол жерде түгел қарастырылған. Одан бөлек қол жуу және де дезинфекциясы болуы, ауаның алмасуын қадағалау деген сияқты өте көп деген шаралар бар. Сол шараларды қадағалау арқылы. Жақсы түсінікті, Арман Мырза, енді жаңағы екі жағдайды салыстырсақ. Телевидение жұмысымен моншалардың жұмысын айтайық, иә. Тәртіп бәріне ортақ, біз жаңағы орындауға әрқашан бірінші болып орындаймыз ғой. Бірақ жаңа қазіргідей жалған ақпарат тым жылдам тарап, халық шынайы ақпаратқа зәру болып жатқан кезде бақтың жұмысын тым шектеп тастамадыңыздар ма? Шектейтін біз сіздердің жұмыстарында кедергі жасайтындай түк еткен жоқпыз ғой. Құр бетперде және 65 жастан асқан кісілерді сұхбатқа болмаса басқандай жөндегідей бағдарламаға шақыруды ғана сұрадық. Ал жаңағы ток-шоулардың түсірілімдеріне рұқсат бар ғой? Ток-шоулардың, иә, әрине, егер де жаңағыдай ара қашықтық сақтай отырып. Қанша адамға дейін рұқсат бересіздер? Енді сіз оқысаңыз, жабық бөлмелерде, яғни оны 30%-ға ғана дейін және де толтыруға болады. Мысалға, сіздерде қанша орындық білмеймін. Мысалы, бір студияның 30%-ын ғана, иә? 30%-ын ғана. Жақсы түсінікті, Арман Мырза, енді қаулының негізгі шектеулеріне келсек. Талдықорғандықтарға қатысты, мысалы, осы біздің жүріп тұруымыз қазір осы қаулыға тікелей байланысты ғой. Сондықтан нақты деген негізгі шектеу тыйымдарды атап өтсеңіз. Негізгі шектеу ол жаңағыдай 50 орынға дейінгі қоғамдық тамақтану орындары 50 орыннан көбейтуге болмайды. Бірақ бұл жерде халықтың шатастыратыны 50 орындық ол түскі ас кезіндегі. Бұл жәнегідей отбасылық жағдайды қоспағанда, яғни отбасымен мысалға сүндет той өткізу, болмаса және тіл ашар өткізу деген сияқты, той өткізу деген шаралар бұған кірмейді. Халық осымен шатастырып жатыр. 50 орындық деген? Иә, 50 орындық дегеніміз ол
және де бір мезетте бөлек-бөлек адамдардың келуі және арақашықтықты сақталып отыру жағдай айтылған. Түсінікті сонда. Тойларда, кешірім сұраймын, тойларда бір үстелге 12 адамнан отырысып қояды. Болмаса, о жерге 70-80-100 адам жиналып кетеді. Қазір қанша адамға рұқсат сонда? 50 адамға дейін рұқсат, бірақ отбасылық мейрамдарды өткізуге тыйым салынған. Осымен халық шаттастырады. Тек қана түс уақытта бар, тамақтануға болады. Кешкі уақытта, я тамақтануға болады. Жақсы түсінікті, енді қоғамдық көліктерге қатысты жалпы басқа. Қоғамдық көліктерде де яғни шектеулер бар. Бұл жерде тасымалдауды сағат күндізгі 10-нан 5-ке дейін кесте жасалу арқылы жүргізу, одан кейін сағат және 6-дан 10 арасында, яғни бұл арақашықтық сақтау 5 минуттан аспайтын рейстердің интервалына қатысты. Яғни автобустарды көбейту мәселесі қойылды бұл жерде, себебі халық көп шоғырланбау керек автобустарда. Сондай бас назарға қойылды. Одан бөлек және де қоғамдық көліктерде бетпердесіз жүрмеу, қоғамдық көліктің шоферын бетпердесіз болмауын аса назарға қойылды бұл жерде. Жақсы, осы жерде әуе рейстер бізде тоқтаған жоқ, иә? Нұрсұлтан Талдықорған бағытындағы жалпы қалай қадағалап жатырсыздар облыс орталығына келіп кетушілерді? Әуе рейстер ол күніне және екі реттен жүргізіледі ғой. Бұл жерде дезинфекция шараларын ұйымдастыру арқылы. Яғни дезинфекциядан бөлек қала аумағына келіп кетушілерді қалай бақылап қадағалап отырсыздар? Бұл жерде қандай да талаптар қойыла ма ол кісілерге? Жоқ, оларға талаптар қойылмайды. Яғни жұмыс бабымен келіп кетіп жатқан кісілерге ешқандай шектеу жоқ. Тест, анықтама көрсетудің қажеті жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. Тек біз халықтан сұрайтынымыз, егер де түшкіріп бір белгілі бір жағдайды байқаса, көп жөнегдей қоғамға, жолға жүру деп бірден дәрігерге жүгінулерін сұраймыз. Қазір басқа да өңірлерде осы мысалы бір ғана облысты алайықшы, Талдықорғанға аудан, қаладан келіп кетушілердің бәрін бақылап жатыр, басқа өңірлерді салыстырсақ, иә? Бізде қазір қауіп осыдан келмей ма? Мысалы, Нұрсұлтан қаласындағы жағдай қазір белгілі. Кішкене бізден қарағанда ол жерде жағдай сәл ауырлау болып тұр. Есіңізде болса, ең бірінші жағдай бүкіл Қазақстанда болғанда, Талдықорғанда болмаған болатын жағдай. Сөйтіп, жәнегідей жұмыс сапармен барып, осыға келген адамдар арқылы тараған болатын. Енді ол жағдайда біз бұны белгілі бір шектеу басқа зат қазіргі 0,1%-бен қоя алмаймыз. Сол себепті қазір барлығы ашық, бірақ жәнегідей біздегі епид жағдайға байланысты негізгі бір талаптар бар дейсіз ғой. Арман Мырза, жаңа ең алғашқы жағдайды айтып қалдыңыз ғой. 14 мамырда тіркелген болатын, және ол полиция қызметкері болатын, және ол жаңағы тосқауыл бекетте жұмыс істеген болатын. Дәл осы жердегі сұрағым келіп тұрғаны, қазір осы мобильдік топтар бар бізде, иә, тексеріс. Алысқа бармай-ақ өздеріңіздің қызметкерді алайық, иә? Жұмыс барысында жүріп ауырып қалды. Осы сақтық шараларына қандай мән беріп жатырсыздар? Сақтық шаралары ең бірінші біздің дәл осы жұмыс істеп жатқан қызметкерлердің. Өйткені бірінші жағдай бізде тосқауыл бекетте жұмыс істеген полиция қызметкерінен анықталды емес пе? Иә, дұрыс айтасыз. Яғни бізде жалпы қала бойынша ақпарат мақсатында 3 мобильдік топ бар. Ол жөнегідей Өтенай ауылдық округында құрылған, Еркін ауылдық округында құрылған және қала бойынша құрылған мобильдік топ бар, 3 топ. 3 топ әрдайым жұмыс жасауда. Яғни мақсаты қандай? Мақсаты халықты жәнегідей заңбұзушылықтан қайтару. Яғни жәнегідей тексеру ғой? Иә, тексеру болған кезде бұл жерде қараңыздаршы, бұл басында алдын алу. Негізі алдын алу мақсатымыз. Себебі жәнегідей дүкеннің сатушылары болсын, болмаса қоғамдық көлік жүргізушілері болсын, бұл кісілер әлі күнге дейін бетперденің болуы, жәнегідей талаптардың сақталуын толықтай орындап жатқан жоқ. Себебі байқасаңыз, бірінші жағдай тіркелген жағдайда халық бірден енді қалай күресіп жатырсыздар, қысқа нұсқа соны айтсаңыз? Біз мониторинг тобы арқылы осыларды жүріп өтеміз, және де қатан заңбұзушылықтар орын алған жағдайда оларға айыппұл салынады. Ал біздің қызметкерлер бетпердемен және де
арнайы жәнегідей дезинфекция құралдарын пайдалану арқылы, мысалға, түске дейін бір маман жүрсе, түстен кейін басқа бір маман жүру арқылы, осылай ауысып жұмыс тәртібімен жұмыс істеп жатыр. Бірінші кезеңдегі дей емес, қазір бірінші кезектегі кемшіліктерді жіберілген қателерді жібермеуге тырысып жатырсыздар. Yeah, әрине, ол әрбір жағдайда әртүрлі ғой, сол себепті жас мамандар көп дегендей бізде солардың барлығы осы толықтай орындауға тырысып жатырмыз. Жақсы, қаулыға қатысты тағы да. Қаулыға қатысты тағы да басты назарға қойғанымыз ол Талдықорған қаласы бойынша белгісіз жерлерге сауда жасау ерекше белгілеп қойдық. Себебі белгісіз жерлерге дегеніңіз ол жабайы сауданы айтып тұрсыз ба? Жабайы сауда, иә, біз халықта жабайы сауда дейміз ғой. Сол жабайы сауданы болдырмау. Яғни жалпы заң бойынша барлығымызға белгілі, белгіленбеген орында сауда жасауға болмайды. Бірақ ол осы күнге дейін, яғни белгілі бір, қалай айтсақ болады, толықтай орындалмай келе жатыр. Осы қаулыға, осы шектеуді қосу арқылы осы жұмысымызды көбейткіміз келеді. Яғни халықтың жабайы саудамен айналыспауын және жабайы саудадан алмауын сұрау. Жақсы, бұған рұқсат етілмейді. Етілмейді. Енді жәрменкеге тоқталайықшы, жәрменке өткізуге рұқсат бар ма? Жәрменкеге рұқсат арнайы жерлерде болса және дезинфекция құралдарын жасау арқылы, сақтау арқылы болса болады. Осы оны қалай қадағаланады, соны айтыңызшы, өйткені бұған дейін жәрменкеге қатысты осы кішкене дау болған болатын. Ешқандай біздің 2000-3000-ға жуық адам жиналады, бірақ ешқандай бақылау тексеру жағынан кішкене оқулықтар кеткен болатын, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Енді сіз қай жермектігі туралы айтып отқаныңыз мен осы белгісіз. Талдықорған қаласында. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша бізге белгілі сенбі күні сенбілік коммуналдық базарында сауда жүреді. Сол жерге байқасаңыздар, кіреберіске дезинфекция құралы қойылып, бет пердесіз халықты кіргізбеу шаралары жасалынып отыр. Одан бөлек сатушылардың және де ара қашықтықтың сақтауы мен барлығын маскамен болуы. Кешіріңіз, ара қашықтық сақтау деген базарда мүмкін бе? 2000-3000 адам жиналатын жерде? 100% қадағаласа мүмкін. Оны қадағалайтын сіздерде маман жете ме? Маман жеткен кезде біз әр аптаға бөлеміз. Мысалға... Мысалы, сіздерде қанша адам бар қазір? Бізде жалпы штат бойынша 34 адаммыз. Яғни коммуналдық базар болсын, орталықтағы базарларға жалпы сенбі жексенбіге болмаса жай күндері болсын, біз мамандарды бөліп таратамыз. Яғни әр күнге белгіленген жәнегідей аумаққа жұмыс істелінеді. Сол сияқты бұған дейінгі мысалы мына коммуналдық базардың маңында өткен жәрменкені алайықшы. Әлеуметтік желіде де талай фото, бейне жазбалар жарияланған болатын. Ол жерде ешқандай ара қашықтықта, ешқандай бетперде талабы да ештеңе сақталмаған болатын, шыны керек. Сол үшін біз халықтан сұрайтынымыз, жалғыз біздің мамандар ештеңке жасай алмайды. Біз мына жақтан қадағалап жүрсек, басқа жақтан біреу заңды бұзып жүру мүмкін. Және де сіз айтып отқан сияқты бұзылған фактілер бар. Сол себепті халықтан сұрайтынымыз жаңағыдай өздері үшін ғой, және ара қашықтық сақтау, алдында тұрған адам мүмкін ауырып жүрген адам шығар. Соны сақтау арқылы ара қашықтықты өзінің ғана сақтай алады да. Жақсы, түсінікті, рахмет. Арман мырза, келіп сұхбат бергеніңізге рахмет айтам. Алдағы уақытта да тағы жолығып қалармыз. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Амандықта жүздескенше.